Ирактың Насирия қаласында коронавирусқа шалдыққан науқастар емделіп жатқан ауруханада өрт шығып 66 адам қаза тапты. 100-ден астам жараланған. Құрбан болғандардың саны бұдан да көп болуы мүмкін. Себебі жанып жатқан ғимаратта қалғандар толық шығарылып біткен жоқ. Өрт сөндірушілер жағдайды толық бақылауға алған. Алдын ала мәліметтерге сай, тілсіз жау оттегі балонның жарылуынан тұтанса керек. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр.